Сәлеметсіңдер ме балалар? Бұл 3-ші сынып математика сабағы. Бүгін бізде 28-ші сабақ. Мүмкіндіктер тармағы. Адамдар арасындағы достық. Бүгінгі сабақта сен мүмкіндіктер тармағын құратын боласың. Нөмірі 1-ші есеп А нұсқасы. Ұлдар Ұ мен қыздар Қ кезектесіп отыратындай Нұрай, Марат, Торғын және Серікті орындыққа қалай отырғызса болады? Берілгенді пайдаланып барлық мүмкін нұсқаларды жаз дейді. Яғни балалар мұнда бірінші Нұрай, Марат, Торғын, Серік отыр екен, қыз, ұл болып отыру керек екен. Келесі балалар Торғыннан басталады екен. Торғын, Серік, Нұрай, Марат. Қыз, ұл болып, Келесі бізде Мараттан басталады екен. Марат, Торғын, Серік, Нұрай. Одан кейін бізде Серіктен басталады. Серік, Торғын, Марат, Нұрай. Келесі Нұрайдан басталады. Нұрай, Серік, Торғын, Марат. Келесі Торғыннан. Торғын, Марат, Нұрай, Серік. Келесі Марат, Нұрай, Серік, Торғын. Келесі Серік, Нұрай, Марат, Торғын. Міне осындай нұсқалар жазсақ болады екен балалар. Бірінші есептің Ә нұсқасы. Суретке қара. Қыздар қатар отыратындай және ұлдар қатар отыратындай қ, О, немесе О, қ мүмкіндіктер тармағын салып оны толтыр. Мұнда балалар Нұрай, Торғын, яғни екі қыз қатарынан, екі бала қатарынан отыру керек, Нұрай, Торғын, Марат, Серік. Торғын, Нұрай, Серік, Марат. Марат, Серік, Нұрай, Торғын, Серік, Марат, Торғын, Нұрай. Деп осындай нұсқалар жазсақ болады екен. Нөмірі 1-ші есептің Б нұсқасы. Мүмкіндіктер тармағын әр түрлі орналастыруға болады. Дәптеріңе мүмкіндіктер тармағын сал және толтыр. Дәптерімізге сызып алайық балалар. Мұнда қарайық сызбаға. Бірінші Марат, Серік, Торғын, Нұрай делік, балалар. Енді біз орындар ауысып отыру керек. Яғни Марат, Нұрай, Серік, Торғын. Марат, Нұрай, Торғын, Серік. Келесінде Серік, Торғын, Марат, Нұрай. Серік, Нұрай, Марат, Торғын. Торғын, Серік, Нұрай, Марат. Торғын, Серік, Марат, Нұрай. Нұрай, Серік, Торғын, Марат. Нұрай, Серік, Марат, Торғын. Біз осындай нұсқалар жазсақ болады екен. Нөмірі 2-ші есеп А нұсқасы. 2-ші сызбадан төмендегі орналасу мүмкіндіктеріне сәйкес келетінін тауып, қызыл түспен қоршап сыз. Ә нұсқасы 2-ші сызбадан төмендегі орналасу мүмкіндіктеріне сәйкес келетінін тауып, көк түспен қоршап сыз. Мұнда балалар қызыл түспен, яғни Марат, А нұсқасы, Марат, Нұрай, Серік, Торғын, яғни қызыл түспен қоршап сызуымыз керек екен. Келесі бізде Серік, Торғын, Марат, Нұрай. Қызыл түспен қоршап сыздық. Келесінде Нұрай, Серік, Торғын, Марат. Қызылмен қоршап сыздық. Ал Ә нұсқасында балалар көкпен сызу керек, бізге қоршау керек. Торғын, Серік, Нұрай, Марат. Көкпен қоршап сыздық. Серік, Нұрай, Марат, Торғын. Дәптерлеріңе осылай А нұсқасын, Ә нұсқасын, яғни А нұсқасын қызыл түспен қоршап сызып шығады екенбіз, ал Ә нұсқасын көк түспен қоршап сызып шығады екенбіз. Балалар дәптерлеріңе сызып, әдемілеп жазып ала қойыңдар. Нөмірі 3-ші есеп. 2, 7, 9 цифрларын пайдаланып, қанша 2 таңбалы әр түрлі сан құрастыруға болады? Бұл сандарда цифрлар қайталануы мүмкін. Тапсырманы әр түрлі тәсілмен орында. А нұсқасы мүмкін нұсқаларды таңда. Яғни балалар 2 цифрлар қайталана беруге болады екен, 22, 77, 99. Немесе 27, 72, 97. 29, 79, 92. Міне балалар осындай әртүрлі нұсқаларды жаздық, балалар. Ә нұсқасы
мүмкіндіктер тармағының сызбасын құр дейді. Яғни сызба құратын болсақ, балалар, мұнда ең астында ондықтар делік, иә? 2, 7, 9 деп алсақ болады. Ал бірліктерге міне 2, 7, 9, 2, 7, 9, 2, 7, 9 цифрларын жазсақ болады. Қараңдар енді балалар. Яғни 22, 27, 29 деп сондай мүмкіндіктер тармағы шығады екен, иә балалар? Келесі 7 ондықта 72, 77, 79 деген сан құруға болады екен. Келесі ондығы 9, 92, 97, 99. Осындай нұсқалар шығады екен балалар, ә нұсқасы бойынша. Нөмірі 4-ші есеп. Есептерді шығар. А нұсқасы. А, Б кесіндісінің ұзындығы 5 сантиметрге, ал СД кесіндісі 25 сантиметрге тең. Қай кесінді қайсысынан қанша есе ұзын? Яғни балалар есептің қысқаша шартын жазып ала қойыңдар. А нұсқасы бойынша А, Б 5 сантиметр, СД 25 сантиметр. Яғни бізге неше есе ұзын екен табуымыз керек. Ол үшін біз шешуінде 25-ті 5-ке бөлеміз. 25-ті 5-ке бөлетін болсақ 5 екен, яғни есе ұзын екен, 5 есе ұзын екен. Жауабы СД кесіндісі АБ кесіндісінен 5 есе ұзын. Келесі А нұсқасы. АБ кесіндісінің ұзындығы 5 сантиметрге, ал СД кесіндісі 25 сантиметрге тең. СД кесіндісі АБ кесіндісінен неше сантиметрге ұзын? Есептің қысқаша шартын жазып ала қойыңдар. А нұсқасы бойынша АБ 5 сантиметр, СД 25 сантиметр. Яғни неше сантиметр ұзын? Соны табуымыз керек. Ол үшін шешуінде 25-тен 5 тазайтамыз. Тең 20 сантиметр ұзын екен. Жауабы СД кесіндісі АБ кесіндісінен 20 сантиметр ұзын. 4-ші есептің Б нұсқасы. Бір сөреде 5 кітап, ал басқа сөреде одан 4 есе артық кітап бар. Екі сөреде барлығы неше кітап бар? Есептің қысқаша шартын жазып ала қойыңдар балалар. Бір сөреде 5 кітап, басқа сөреде 4 есе артық. Яғни бізге барлығын табуымыз керек. Ол үшін шешуінде 5-ті 4-ке көбейтеміз, 20. Бұл басқа сөредегі кітап саны екен. Келесі 5-ті 20-ға қосамыз, 25. Бұл барлығы. Жауабы екі сөреде барлығы 25 кітап бар. Нөмірі 5-ші есеп. Есепте 8 дециметр квадрат қосу 49 дециметр квадрат тең 57 дециметр квадратқа. 9 сантиметр квадрат көбейту 4 тең 36 сантиметр квадратқа. 40 метр квадрат бөлу 5 тең 8 метр квадратқа. 500 сантиметр квадрат азайту 235 сантиметр квадрат тең 265 сантиметр квадратқа. Нөмірі 6-шы есеп. Балалар бұйым жасау үшін қиып алған қағаздардың ауданын палетканың көмегімен есептеңдер. Мұнда балалар палетка деген жұқа қағазды, тор көзді қағаз екен, балалар. Оны біз есептеу үшін мынау суреттің бетіне қоюымыз керек екен. Бірінші сурет тамшы екен, екінші сурет бұлт екен, Сол жұқа парағымызды, палеткамызды осы суреттің үстіне қойып, тор көздерді санап, солай шығаруымыз керек есепті. Мен енді шамаладым балалар, шамалап есептедім, Мұнда А тең 40-қа, яғни ол 40 деген бүтін тор көздер, Ал Б тең 30-ға, яғни жартылай тор көздер екен. Бізде оның өзінің формуласы бар. Аудан табуым үшін S тең А қосу Б бөлінген 2 екен. Мұнда біз 40 қосу 30 бөлу 2. 30-ды 2-ке бөлетін болсақ 15, 40-ды 15-ке қосатын болсақ 55 екен. Яғни бірінші суреттің ауданы 55-ке тең екен, Келесі екінші суретте балалар А 60, Б 22 деп алдым. Шамаладым балалар. Енді біз не істейміз? 60-ты 22-ке қосамыз, оны 2-ке бөлеміз. 22-ні 2-ке бөлетін болсақ 11, 60-қа 11-ді қосатын болсақ 71. Бұл екінші суреттің ауданы екен балалар. Нөмірі 7-ші есеп. Есепті оқы. Балалар әлемі дүкенінің бір бөлімінде тоқылған заттар сатылады. Қара, жасыл, бөкебайлар, көк, ақ, тақиялар және сары, қызғылт сары қолғаптар. 3 заттан тұратын неше жиынтық жасауға болады? Мүмкіндіктер тармағын сызып, алынған нәтижелерді салыстыр. Мұнда балалар қызыл, жасыл, көк, ақ,
сары, қызғылт сары түстер бар екен, иә? Енді біз қызыл, көк, сары, қызыл, ақ, қызғылт, сары. Жасыл, көк, сары, жасыл, ақ, қызғылт, сары. Көк, қызыл, сары, көк, жасыл, қызғылт, сары. Ақ, қызыл, сары, ақ, жасыл, қызғылт, сары. Сары, қызыл, көк, сары, жасыл, ақ. Қызғылт, сары, қызыл, көк, қызғылт, сары, жасыл, ақ. Осындай нұсқа құрастырсақ болады екен, балалар. Жауабында, яғни 6-ны біз 2-ге көбейтеді екенбіз, тең 12, яғни 12 нұсқа шығарсақ болады екен, балалар. 12 нұсқа жасасақ болады екен. Нөмірі 8-ші есеп, кесте бойынша есептер құрастырып, оларды шығар. Мұнда балалар, бір қарындаш 9 теңге, 45 теңгеге қанша дана сатып алуға болады? Ол үшін біз шешуінде санды табуымыз үшін құнды бағаға бөледі екенбіз. Құнын бөлеміз бағаға. Яғни 45 бөлу 9 тең 5. Жауабы 45 теңгеге 5 қарындаш сатып алынды. Келесі бір ұштағыш 6 теңге. 5 ұштағыш қанша теңге? Соны табуымыз керек. Ол үшін құнын табуымыз үшін бағаны санға көбейтеді екенбіз. 6 көбейту 5 тең 30. Жауабы 5 ұштағыш 30 теңге тұрады. Келесі 8 кітап 40 теңге, 1 кітап қанша теңге? Яғни бұның бағасын табуымыз керек. Бағаны табуымыз үшін заттың құнын санға бөледі екенбіз. 40-ты 8-ге бөлеміз, 5. Жауабы 1 кітаптың бағасы 5 теңге екен. Келесі 9-шы есеп. Тиімді тәсілмен есепте. 5 қосу 39 қосу 95. Яғни бірінші біз 5-ке 95-ті қосамыз, 100, оған 39-ды қосамыз, 139. 6 қосу 98 қосу 94. 6-ға 94-ті қосамыз 100, оған 98-ді қосатын болсақ, 198. Келесі 205 қосу 199 қосу 295. 205-ке 295-ті қосып аламыз алдымен, 500, оған 199-ды қоссақ, 699. 106 қосу 198 қосу 594. 106-ға 594-ті қосып аламыз 700, оған 198-ді қосатын болсақ 898. 105 қосу 599 қосу 195. 105-ке 195-ті қосып аламыз 300, оған 599-ды қосып алатын болсақ 899 екен. 306 қосу 298 қосу 294. Бірінші біз 306-ға 294-ті қосамыз 600, оған 298-ді қосатын болсақ 898. Нөмірі 10-шы есеп. Сыныпта 29 оқушы бар. Кейбіреулері хауызға және сурет үйірмесіне барады. 16 оқушы хауызға да сурет үйірмесіне де барады. 3-еуі тек сурет үйірмесіне, ал 5-еуі тек хауызға барады. Қанша оқушы хауызға да сурет үйірмесіне де бармайды? Балалар, есептің қысқаша шартын жазып ала қойыңдар. Сурет үйірмесіне 3 оқушы, хауызға 5 оқушы, хауызға да сурет үйірмесіне де 16 оқушы, және сурет үйірмесіне де хауызға да бармайды. Бізге яғни белгісіз, ал бізде барлығы 24 оқушы екен. Біз ол үшін табуымыз үшін, балалар, сурет үйірмесіне де хауызға да бармайтын оқушыларды табуымыз үшін бірінші біз 5-ті 16-ға қосамыз, оған 3-ті қосамыз, 24. Келесі 29-дан, яғни барлығынан 29-дан, сол 24-ті азайтамыз, 5 оқушы екен. Жауабы 5 оқушы хауызға да сурет үйірмесіне де бармайды екен. Осымен балалар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше.